Саламатсыздар ма? Бүгінгі номер 6-шы дәрістің тақырыбы логикалық функциялардың толық жүйелері. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ буль функцияларының толық жүйелері, екінші пост теоремасы, үшінші Жигалкин полиномы. Осыларды қарастыратын боламыз. Буль функцияларының толық жүйелері. Кез келген логикалық функция өрнектелетін логикалық операциялардың жиынтықтары болады. Мұндай операциялар жиыны функционалды толық жүйелер немесе базис деп аталады. Функционалды толық жүйелерге немесе базистерге мысалдар келтіретін болсақ, міне алдарыңызда көріп тұрған мысалы конъюнкция, дизъюнкция терістеуден тұруы мүмкін, немесе конъюнкция мен терістеуден тұруы мүмкін. Немесе дизъюнкция терістеу, шифр штрихы, пир стрелкасы тағы сол сияқты. Осы базистердің ішінде көбірек зерттелгені конъюнкция, дизъюнкция және терістеу. Өткен сабақтарда да айтқан болатынбыз, осы үш логикалық амал арқылы әртүрлі қалыпты формаларды алуға болады. Яғни кез келген қалыпты формалар осы конъюнкция, дизъюнкция және терістеу арқылы сипатталатын еді. Жалпы бұл формалардың барлығын буль формалары деп атайды. Енді осы буль функцияларының толық жүйелері, яғни мынадай анықтаманы берейік. Логикалық функциялар жиыны P2 негізгі жиын болсын, ал оның операциялары дизъюнкция, конъюнкция, терістеу болатын алгебра логикалық функциялардың бульдік алгебрасы деп аталады. Бірінші теорема. Кез келген логикалық функция буль формуласы түрінде кескінделеді, яғни дизъюнкция, конъюнкция, терістеудің суперпозициясы арқылы. Бұдан буль формулаларының жүйесі омега жүйені алатын болсақ, омега жүйеміз дизъюнкция, конъюнкция және терістеудің функционалды толық жүйе болып табылады. Бұл кесте түрінде берілген кез келген функцияны буль алгебрасының формуласы түрінде кескіндеуге болатындығын көрсетеді. Екінші теорема. Егер функционалды толық омега жұлдызша жиынының барлық функциялары омега жүйенің формулалары арқылы өрнектелетін болса, онда ол жүйеде функционалды толық жүйе болып табылады. Пост кластарының анықтамасы. Яғни бірінші P0 класы. Бұл нөлді сақтайтын буль функцияларының класы. Яғни барлық айнымалылар нөлге тең деген сөз. F от 0, 0, 0 нәтижесі нөлге тең болатын функциялар. Екінші P1 класы. Бұл бірді сақтайтын функциялар класы. Яғни F от 1, 1, 1 тең болады, бірге болатын функциямыз. Үшінші S функциясы. Ол өзіне өзі түйіндес функциялардың класын айтады. Келесі төртінші M монотонды функциялар класы. Яғни кез келген альфа 1 тағы сол сияқты альфа N және бетта 1, бетта 2 тағы сол сияқты бетта N нөлдер мен бірлер жиынтығында альфа 1 кіші немесе тең бетта 1-ден, альфа 2 кіші немесе тең бетта 2-ден, альфа N кіші немесе тең бетта N-де болатын шарттың орындалуынан, мынадай шарт орындалатын болса, яғни сол айнымаларға қатысты функциялардың мәні f от альфа 1, альфа 2 тағы сол сияқты альфа n, кіші немесе тең f от бетта 1, бетта 2 тағы сол сияқты бетта n-нен орындаласа, онда f от x1, x2 тағы сол сияқты xn функциясы монотонды деп аталады екен. Келесі бесінші L сызықты функциялар класы. Енді осы кластардың төңірегінде пост теоремасын сипаттауға болады. Пост теоремасы. Буль функциялар жүйесі F толық жүйе болады тек сонда ғана, егер әрбір P0, P, S, M кластары үшін F жүйесінен осы класқа жатпайтын функция табылса.
Егер бұл сақинасында 0 және 1-ден тұрады, одан кейін 2 модуль бойынша қосу, f функциясы мынадай өрнек түрінде өрнектелетін болса, яғни s0, 2 модуль бойынша қосу, s1, x1, тағы сол сияқты s2, x2, тағы сол сияқты sn, xn түрінде өрнектелетін болса, мұндағы s1, s2, sn деп отырамыз, 0 мен 1-ге тиісті. Я 0 болу мүмкін, я 1 болу мүмкін. Онда бұл функциясы сызықты деп аталады. Және мына коэффициенттерімізді төмендегідей анықтаймыз. Яғни s0 деп отырғамыз, f ат 0,0-ге тең болады. s0 плюс s1 дегеніміз, f ат 1,0,0,0. s0 плюс s2, 0,1,0. Келесі s0 плюс sn тең болады, f ат 0,0,0, соңғы элементі 1-ге тең болады. Яғни s0-іміз мынаған тең болады, s1-іміз мына функцияға тең болады, s0 қосылған f ат 1,0,0, sn-іміз мынадай функцияға тең болады екен. Сонымен f функциясының сызықтығын тексеру деген si коэффициенттерін тауып, берген формуланың ақиқаттық кестесімен табылған s0 плюс s1 x1 тағы сол сияқты sn xn формуласының ақиқаттық кестелерін салыстыру болып табылады. Мысалы, x пен y-тің дизъюнкциясы сызықты ма деп тексереміз. s0, яғни 0 мен 0-дің дизъюнкциясы, ол 0-ге тең. S1 деп отырғанымыз, s0 мен 2-нің модулі бойынша қосындысы f ат 1,0. Значит, 0 мен 1,0-ді қосқан кезде, мынаның дизъюнкциясы 1-ге тең болады, 0 мен 1-дің модулі 2 бойынша қосындысы 1-ге тең. S2, дәл сол сияқты тексереміз, ол да 1-ге тең. Сонымен, s0 плюс s1 x плюс s2 x, y тең болады, x пен y-тің модуль бойынша қосындысына тең. Енді осылардың ақиқаттық кестесін тексеретін болсақ, x пен y-тің дизъюнкциясы мен x пен y-тің 2 модулі бойынша қосындысы 1-де емес. Олай болатын болса, мына функциямыз сызықты емес функция болады екен. Келесі сұрақ Жигалкин алгебрасы. Жалпы Жигалкин алгебрасы деп, мына түрдегі алгебраны айтамыз. А, Ж деген сөз, яғни алгебра Жигалкина дейді, немесе Жигалкин алгебрасы. Белгілеу. Ол P2 классы. P2 классында менде 0 және 1-ден тұрады. Одан кейін конъюнкция, сосын 2 модуль бойынша қосу. Осындай элементтерден тұратын алгебраны Жигалкин алгебрасы деп атаймыз. Жигалкин алгебрасының қасиеттері. Бірінші, коммутативтілік қасиеті. Яғни x пен y-тің 2 модуль бойынша қосындысы y пен x-тің 2 модуль бойынша қосындысына тең. Ассоциативтілік қасиеті. Бұл сіздерге таныс. X плюс y плюс z тең болады. X плюс y плюс z. Мен мына жерде қысқаша бірден оқып кетіп жатырмын. 2 модуль бойынша қосыныс деп есептейміз. Дистрибутивтілік қасиеті. Яғни жақшаны ашу. X плюс y-ті z-ке көбейтсек, xz қосу y-z болады. Тұрақтылар қасиеті. X пен x-ке 2 модуль бойынша қосынысы 0-ге тең. X пен 0-дің 2 модуль бойынша қосынысы x-ға тең болады екен. Аусу формуласы. Кез келген бөлдік формуладан Жигалкин алгебрасының формуласына көшуге болады. Мысалға, x пен y-тің дизъюнкциясы, ол x пен y-тің конъюнкциясы, оның x пен 2 модуль бойынша қосындысы, және оның y пен 2 модуль бойынша қосындысына тең екен. Ал x терістеу деп отырғанымыз, мынадай формуламен өрнектеледі. Жалпы мына формулаларды біз алдағы мысалдарда қарастыратын боламыз. Жигалкин полиномы. Егер функцияның мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формасы түріндегі
дизъюнкция операциясының орнына, дизъюнкция операциясының орнына екі модуль бойынша қосу операциясы қойылса, онда сызықты функцияның мүлтіксіз полиномды қалыпты түрін аламыз. Мүлтіксіз полиномды қалыпты формуласын аламыз. Бұл Жигалкин полиномы деп аталады. Алдарымызда Жигалкин полиномының мысалы келтірілген. Сонда қарасаңыздар, мына жердегі бұрын мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формада, мына жерде бізде дизъюнкциялар тұратын. Енді сол дизъюнкциялардың орнына не тұр? Екі модуль бойынша қосу амалы тұр екен. Жигалкин полиномы арқылы функцияның сызықтығында тексеруге болады. Функция сызықты деп аталады, егер Жигалкин полиномы мынадай түрде болса. Міне қараңыз, альфа 1 x1 плюс альфа 2 x2 тағы сол сияқты альфа xn плюс бетта. Осы жерге көңіл аудару керек. Егер функция осындай түрде берілетін болса, онда ол функция сызықты функция деп аталады. Мұндағы альфа 1, альфа 2, альфа n және бетта деп отырғанымыз 0 мен 1-ге тиісті коэффициенттер. Үш айнымалыдан тұратын сызықтық функцияларға мысал қарастырайық. Бірінші, x қосу y қосу z қосу 1. Яғни, Жигалкин полиномының мынадай түрде келтіріп тұр. Жете қарасаңыз, беттаның мәні 1-ге тең болып тұр. Келесі мысал. X плюс y z плюс бетта, бетта бізде 0-ге тең болып тұр, сондықтан 0 жазбаймыз. Үшінші мысал. X плюс y. X плюс y, мұнда да бетта 0-ге тең болып тұр. Келесінде z плюс 1. Яғни осы мысалдардан, осы функциялардың сызықты екенін дәлелдеп көруге болады. Тұжырым. Бірінші. Егер f1 мен f2 функцияларының көбейтіндісі 0-ге тең болса, онда олардың дизъюнкциясы, f1 мен f2-нің дизъюнкциясы, f1 мен f2-нің екі модуль бойынша қосынысына тең болады. Екінші тұжырым. Егер f формуласы мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формула болса, онда Жигалкин алгебрасының формуласына көшу кезінде дизъюнкция символын екі модуль бойынша қосу символына ауыстыру жеткілікті. Мысал қарастырайық. Мысалы, f от x, y функциясы, логикалық функция, мынадай түрде берілсін. Яғни, x пен y-тің терістеуінің конъюнкциясы, оның z пен z-тің терістеуі мен дизъюнкциясы. Енді біз осыны Жигалкин полиномы түрінде сипаттауымыз керек. Бұл жерде бірінші мынадай ауыстыру жасадық. X пен y-тің дизъюнкциясы, ол x пен y-тің конъюнкциясы мен x-тің және y-тің екі модуль бойынша қосынысына теңген. Сонда мына жердегі айнымалыларды былай өзгертуге болады. X пен Y-тің терістеуі көбейту, яғни конъюнкция, Z-тің терістеуі. Y-тің орнында менде Z терістеуі тұр. Екі модуль бойынша қосу. Одан кейін бірінші айнымалы X. X-тің орнында менде X пен Y-тің терістеуі тұр. Қосу Y-тің терістеуі. Y-тің терістеуі, Y-тің өзі, яғни менде Z терістеуі. Сонда мен мына өрнекті мына түрге ауыстырдым. Ары қарай. Енді осы жерден терістеулерден құтылуым керек. Терістеу деп отырғанымыз X-тің терістеуі X пен 1-дің екі модуль бойынша қосынысына теңген. Олай болатын болса, мына жердегі Y терістеуден құтыламын. X көбейтілген, Y қосылған 1. Көбейту Z терістеу. Z терістеуді Z плюс 1-мен ауыстырам. Қосылған X, Y терістеу. Y терістеуіңіз Y плюс 1. Қосылған Z терістеу Z плюс 1-ге тең.
Енді осы жерде қарасаңыз, мінекей, x, y плюс 1. Мына көбейтіндіні мынадай түрде алуға болады екен. Яғни жақшаларды ашамыз. Жақшаларды ашқан кезде, мына екі жақшаны көбейтетін болсақ, yz плюс y плюс z плюс 1 плюс x, y плюс x плюс z плюс 1. Яғни жақшасын аштық. Енді осы жерден x пен x-тің қосындысы 0-ге тең. Яғни бірдей айнымалылар болатын болса, 0-ге тең болады. Біздің жағдайымызда x пен y-тің қосындысы плюс y, x пен y-тің қосындысы. Яғни бұл жерден қысқарту жасаймыз. Одан кейін x пен x-тің қосындысы. Басқа қысқартылатын элемент жоқ. Сонда нәтижесі f от x, y функциясының мынадай түрде берілген функцияның Жигалкин полиномы бойынша өрнектелуі мына түрге келеді екен. Бұл жерден сіздер қолданып тұрған амалдарымыз конъюнкция және екі модуль бойынша қосу. Терістеуден құтылдық, дизъюнкциядан құтылдық. Екінші мысал. Мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форма берілсін. Яғни, алдарыңызда көріп тұрған мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форма. Осыны Жигалкин көпмүшелілік түрінде жазуымыз керек. Ол үшін не істейміз? Екі функцияның көбейтіндісі 0-ге тең. Екеуінің дизъюнкциясы әр функциялардың екі модуль бойынша қосындысына тең екен. Сонда мына жердегі дизъюнкцияларды біз не істеуіміз керек? Ауыстыруымыз керек. Так. X, Y, Z плюс x, y терістеу z плюс x, y, z терістеу. Енді терістеуден құтыламыз. X, y, z плюс x, y, z y терістеудің орнына y плюс 1 жазамыз. Плюс z плюс x, y, z плюс 1. Енді жақшаларды ашамыз. Жақшаны ашатын болсаңыз, мына жерде x, y, z плюс x, z. Плюс x, y, z плюс x, y. Одан кейін, жаңа бірде айнымалылар болатынса, 0-ге тең болып кетеді. Сонда, нәтижесінде беріп тұрған мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формадағы формадағы формуланы Жигалкин көпмүшелілік түрінде мынадай түрде алуға болады екен. Яғни бұны қалай тексереміз? Ақиқаттық кестесін құру арқылы тексеретін боламыз. Бекіту сұрақтары. Бірінші, пост кластарының әрқайсына анықтама беріңіз. Екінші, логикалық функциялардың қандай жүйелері толық деп аталады. Функционалдық толықтығы туралы пост теоремасы қандай? Қандай логикалық функциялар сызықты деп аталады? Жигалкин алгебрасына қандай логикалық функциялар кіреді? Назарларыңызға рахмет.